Соқыр күйші. Баяғы өткен заманда бір соқыр күйші болыпты. Ол халық арасында қобыз тартып күнелтіпті. Бір күні ел көп жиналған жерде күй тартып отырады. Жиналған қауым тиын-тебенін беріп тараған кезде сәнді киім киген біреу келіп, шалдың қойнына қолын салады. Шал алдымен сасқалақтағанымен, артынан ұрының қолын ұстай алады да: «Халқым-ау, тапа-тал түсте тонап жатыр», – деп айғай салады. «Өзің шіреніп киініп алыпсың, сөйте тұра ғаріп кісіге қиянат жасайсың, ұялмайсың ба?» – деп жұрт шуласады. «Мен шалдың қалтасына садақа салмақ болып едім, қолымды ұстай алды», – дейді ұры. Халық шал мен ұрыны қазының алдына апарады. Екеуін тыңдап болып, ұрыға ашуланған қазы ақыра бастайды. Сол кезде ұры ұялмастан: «Мырза, менің әке-шешем бай, қайдағы бір соқыр шалға қиянат жасап не қылайын? Садақа бермек болып едім, қолымды ұстай алды», – дейді. «Сен сияқты сұмды тәрбиелеген қандай әке екен?» – деп тепсінеді. «Мырза, сіз білесіз», – дейді сонда ұры. «Сенің әкеңді де дарға асқызамын», – деп ақырады қазы. Ұры қазыға көзін қысып қойып: «Әкемнің беті бұдыр, арқасы күдір, есімі 30 күміс», – дейді. Қазы ойланып қалды. Біраздан соң ұры, шал екеуін қаматып тастайды. Қараңғы түскен соң қазы мен ұры кездеседі. Ұры қазыға 30 күміс теңге санап береді. Ертеңіне қазы соқыр шалға: «Сен кәрі қақбас адал адамға жала жауып жүрсің», – деп зіркілдейді. Шал жауап қатпай, отыра қалып, жерді қазып тың тыңдайды. Бұған қазы таңданып, шалдан оның мәнісін сұрайды. Шал басын көтеріп: «Кеше осы жерде Әділет төрелік айтып еді, сол Әділет 30 теңгенің салмағын көтере алмай, жердің тесігіне түсіп кетіпті. Не сол Әділетті алам, не 30 теңгені алам», – деп жауап береді. Қазы өз қателігін мойындап, ұрыны жазалайды. Соқыр күйшіге үлкен сый жасап, ат мінгізіп, аттандырып салады.